Биыл елімізде 634 мың жұмыс орны ашылып, 21 мың азамат техникалық және кәсіби білім ошақтарына оқуға жіберіледі. Сондай-ақ кәсіпкерлерге несие беру жоспарланған. Бұл туралы Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммедтің жетекшілігімен өткен партиялық тыңдау барысында белгілі болды. Толығырақ тілшіміз Елдар Бақпаев тарқатады. Елімізде соңғы 16 жылдың ішінде жұмыссыздық деңгейі 2 еседен аса азайып, 13-15%-ға дейін төмендеген. Бұның барлығы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлеуметтік-экономикалық саясатының айқын дәлелі. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед елордада өткен нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасын жүзеге асыру жөніндегі партиялық тыңдау барысында осылай деп мәлімдеді. Елбасы адам капиталының сапасын көтеріп, халықты тұрақты жұмыспен қамтуға жіті көңіл бөлуді тапсырғаны белгілі. Демек, жаппай жаңғыру жолында тынымсыз тер төгіп, межеге мінсіз жетуіміз тиіс деп атап өтті Мұхтар Құл-Мұхаммед. Елбасымыз еліміздің қарқынды дамуы үшін қолдан келгеннің бәрін жасап отыр. Шет елдерден республикалық бюджеттен жыл сайын миллиардтаған қаржы бөлінуде. Жаңа кәсіпорындар ашылып, инновациялық технологиялар игерілуде. Енді біз халықты жаппай жұмыспен қамтамасыз етуді партияның басты мақсаты етуіміз керек. Сол үшін нұротандықтар алдағы уақытта үкіметпен бірлесіп атқаратын жұмысымыздың басты бағыты тура осы болу керек деп есептеймін. Ресми статистикаға сүйенсек, Қазақстанда 445 мың азамат жұмыссыз деп тіркелген. Енді осы олқылықтың орнын толтыру қажет. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова салалық жобаларды іске асырып, жаңа кәсіпорындарды құру нәтижесінде биыл 634 мың жұмыс орны ашылатындығын жеткізді. Оның үстіне жаңа оқу жылында 21 мың жас техникалық және кәсіби білім ошақтарына тегін оқуға жіберілмек. Сәйкесінше, кәсіпкерлікті дамыту жүйесі жүйелі жүзеге асуы тиіс. Өткен екі айдың ішінде республика көлемінде 57 мың азамат ашық вакансияларға немесе тұрақты жұмысқа тұру орналастырылып, 23 мыңнан астам жастар әлеуметтік жұмыс орындарына және жастар практикасына тартылды. Жаңа бағдарламаның негізгі мақсаты біріншіден азаматтарды жаппай оқыту арқылы өздігінен жұмысқа тұруын қолдау, екіншіден несие беру арқылы өз кәсібін ашуға мүмкіндік жасау болып отыр. Бүгінде кәсіптен нәсіп табуға барлық жағдай жасалған. Шалғайдағы елді мекендердің өзінде табыс табудың тетіктері жан жақты насихатталып келеді. Сәйкесінше, өзісін енді дөңгелете бастаған ауылдық елді мекендердегі кәсіпкерлерге 3300 несие беру жоспарланған. Осы тұста жиынға келгендер тиісті ведомстволардың басшыларына сауалдарын қойып, қажетті ақпараттарына қанықты. Кәсіпкерлікті қолдаудың бірде-бір тетігі ол шағын несие беру жеңілдетілген тәртіппен. Бұны біз құралды ары қарай жалғастырып отырмыз. Біріншіден, егер де былтыр жұмыспен қамту жол картасында біз тек қана ауылды жерге шағын несие беретін болсақ, енді осы жылдан бастап ол қалаға да тарайтын болады ол біріншісі. Екіншіден, біз сол несиенің мөлшері 3 миллион теңге болса, қазір біз оны 18 миллион теңгеге дейін көбейтіп отырмыз. Соңғы алымшы бұл несиені 6%-пен ғана алады. Мемлекет басшысы жариялаған бағдарламалардың барлығы әлеуметтің әлеуетін арттыруға негізделген. Енді тек жүйелі жұмыс істеу керек. Осы орайда тиісті мекемелер бір-бірімен өзара байланыс орнатқаны жөн, дейді халық қалаулылары. Соңғы 6 жылда жол картасы бойынша кәсіптік білімін 123 мың адам көтерген. Оның бүгінгі таңда 106 мыңы 86% жұмысқа орналасқан. Әрине, ол берген кәсіптің нәсібін жүй, ол әрине әр адамның өзіне байланысты. Атамекен кәсіпкерлер палатысы, білім ошақтары, сондай ақ әрбір мекеменің ұштағанның бірлесіп жұмыс жасайтын кезі келді деп ойлаймын. Себебі әр манағы кәсіпорынға керек маманды оқыту керек, және сол маманның жұмысқа орналасын қамтамасыз ету керек. Басты қағидат сол. Әлеуметтік жұмыстармен қамтамасыз ету ол жұмыспен қамту орталығы арқылы қаржыландырылады, субсидияландырылады. Жалпы 35% мөлшерде айлық жалақысының көлемінен, оны жергілікті атқарушы органдар несін белгілейді, тізімін белгілейді. Қазіргі таңда осы бағдарлама бойынша жалпы 11 мың адам жоспарланса жұмысқа тарту, жоспар 100%-ға асырылып, 14 мың 300 адам тартылған осы жұмыстар бойынша. Ал Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері сұранысқа ие мамандық иелерін оқытатын қысқа мерзімді курстарды бастап кеткен. Өңірлерде 91 жоба жүзеге асып жатыр. Қолда бар ақпаратқа сүйенсек, еліміздегі жұмыссыздардың 25%-ның жоғары білімі жоқ. Жалпы жыл аяғына дейін 15 мың адамды
қамтып, олардың ішінде 3000 адамды жаңа кәсіпкер ретінде бизнесін, жұмыссыздармен және өзінің жұмыспен қамтыған адамдарды бизнеске баулып, бизнесмен ретінде оларды қалыптастырып, және қазір қолданыстағы кәсіпкерлерді, ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерді бизнестерін кеңейтіп, жаңа жұмыс орындарды ашу үшін біз осындай бір мемлекеттік органдармен бірлесіп жұмыс жасап отырмыз. Жол картасы. Бірінші кезекте дағдарысқа қарсы шара болса, ал жаңа бағдарлама азаматтарға өзін ашуға көмек береді. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары күн тәртібінде өзекті мәселелердің барлығы өз шешімін тауып, екі қолға бір күрек таппай жүргендер санын азайтуға мол мүмкіндік ашылатындығын алға тартты. Жиынды қорытындылай келе, Мұхтар Құл-Мұхаммед халықты жұмыспен қамту мәселесі қашан да қаперде болу керектігін жеткізді. Елдар Бақпаев, Ғани Алшынбаев, Хабар 24, Астана.